картоптан жасалган шарикаларым дайын болду. Дәми деген инде кышты. Тек кана картоп керек. Сыр керек емес. Дәмин көрем азыр. Жүрүнсак кышты болуп пискен ғой. Балаларыңызға жасап беріңіздер. Ал осы дәмді шарикиларды жасайтын боламыз. Бізге 700 граммдай картоп керек. Жуып, тазалап, осылай етіп, ірілеу етіп тураймыз. Бір биязы да ірілеу етіп турап шығамыз. Барлығын турап, бір кастрюльге салып, үстінен салқын су құйып, бұқтырып, 20 минут пісіреміз. Мінекей 20 минут өтті, картобымыз жұмсақ болып піскен. Енді кішкене сары май саламыз. Дәміне қарай қара бұрыш дұз саламыз. Жақсылап барлығын араластырып, езіп пюре жасаймыз. Міне пюреміз дайын болды. Енді картопты шариктарымыз күтірлеп тұру үшін бізге 2 жұмыртқа керек. 2 жұмыртқаны жақсылап араластырамыз, дәміне қарай дұз саламыз. Содан соң бізге панировочный сухарик керек. Немесе панировочный сухарик болмаса, нанның жұмсағын алып, үгітіп қолдансаңыз болады. Ол да өте дәмді болады. Енді осылай картобымызды аламыз. Бір қасықтың көлемінде, үлкен қасықтың көлемінде қолымыздың көмегімізбен дөңгелектеп шарик жасаймыз. Содан соң жұмыртқаға аунатып жұмыртқамызды жағып аламыз сыртына. Содан соң панировочный сухарикке домалатып, міне осылай етіп айналдырасын барлығын жеп жүреміз. Міне біздің шарикаларымыз дайын болды. Дәл осылай барлық шарикиларды істеп шығамыз. Достар, сіздерге айтайын дегенім, менің каналымда рецептен басқа түрлі қолөнер бұйымдарын таба аласыздар. Үйіңізге қажетті сәндік бұйымдарды өз қолыңызбен осы менің видеоларымды тегін мастер-класстарымды қарап жасай аласыз. Және де мектеп жасындағы балаларға арналған немесе өзіңіздің балаңызға арналған түрлі дидактикалық ойындар да бар. Логикалық ойын, математикалық ойындардың түр-түрін таба аласыздар. Сондықтан да менің каналыма тіркеліп тегін мастер-класстарымды қарасаңыздар болады. Менің каналымда өте-өте құнды пайдалы ақпараттар көп. Сондықтан да менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Мінекей барлық картоптан жасалған шарикиларды жасап болдық. Енді майымызды қыздырып, осы шариктерімізді 1 минуттай майда қуырамыз. Мінекей картоптан жасалған шарикаларымыз дайын болды. Түсін қараңыздар, сап-сары керемет болып піскен. Иісі бұрқырап тұр. Дәмі өте керемет, жұп-жұмсақ болып піскен. Бізге қатты ұнады. Жасалу жолы өте оңай, көп уақытты қажет етпейді. Сондықтан да менің видеома лайк арқылы немесе комментарий арқылы реакция қалдыруыңызды сұраймын. Сау болыңыздар, осы рецептпен жасап көріңіздер, балаларыңызды қуантыңыздар.